Сәлем достар, арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін мен сүт көже жасаймын. Ол үшін кастрюлямызға ыстық суды құйып аламыз. Жуылған күрішімізді саламыз. Енді қақпағын жауып қайнауға қоямыз. Кішкене тұз салып жібереміз. Қайнаған соң көбігі шығады, көбігін аламыз. Енді осылай жайменен қақпағын жаппай 5-10 минут қайнатамыз. Күрішті толық пісірмейміз, шала пісіреміз. Шала піскен соң үстіне сүт құямыз. Енді қақпағын жауып 5 минут қайнатып аламыз. Мінекей менің көжем жай отта 5 минут қайнап пісті. Ас болсын. Мінекей сүт көжеміз әп-әдемі болып пісті. Қалауларыңызша май салып жеуге болады. Қант қосып жесеңіздер тіпті тәтті болады.